Сәлем, достар! Сендерге бүгін шаю ертегісін айтып беремін. Әдеттегідей кейіпкерлердің суретін салып, түрлі түсті қарандаштармен бояп, қайшымен кесіп, қозғалту арқылы айтып беремін. Олай болса кеттік. Әдеттегідей бірінші бас кейіпкеріміз аюды саламыз. Ол шынымен де үлкен әрі мықты, ал тағы да ол мақтаншақ болу керек. Түсі қоңыр, көзі көк болсын деймін. Ал менің көмекшім інім Әділжанға ағаштар мен аю тұратын үңгірді салуды бұйырдым. Ол бір жақтан қарап салып жатыр ма, білмей кірісіп кетіпті. Ал мен келесі кейіпкерімді сала бастадым. Ол түлкі. Түлкінің түсі қызыл немесе қызғылт болып келеді емес па? Мен қызғылт сарымен бояп жатырмын. Әділжан да салып болып бояп бастапты. Мына салып жатқаным не деп ойлайсыздар? Я, бұл қасқыр. Қасқырдың біз қорқып тұрған сәтін бейнелеуіміз керек. Қалай, ұқсай ма? Менің ойымша ұқсайтын сияқты. Енді салып болған кейіпкерлерді қайшымен кесіп аламыз. Достар, қайшыны пайдаланған кезде абай болыңдар. Әділжанның өзіне тапсырған тапсырмаларды орындап болған сияқты. Бұл аюлар мекен ететін үңгір. Үңгір тастан жасалғандықтан түсі де тастың түсіне ұқсау керек. Әнім көк пен қараны араластырып бояп жатқан сияқты. Міне, мен келесі кейіпкерімді түлкіні кесіп жатырмын. Сосын қасқыр. Әнімдей үңгірді кесіп бітті. Міне, достар, кейіпкерлеріміздің бәрі дайын болды. Енді қозғалтып көрейік. Ертеде қалың тоғай ішінде үлкен бір үңгір болыпты. Ол үңгірдің ішінде үш аю өмір сүріпті. Олардың ішіндегі ақ төс аю үлкен және мықты мақтаншақ болыпты. Ол қазандай тасты домалатып ойнайды екен.
күштілігіне мақтанып, аңдарға маза бермепті. Бір күні түлкінің құйрығынан ұстап жұлқылайды. Оны көрген екі аю, түлкі бізге кескен жоқ қой, қоя бер дейді. Ақтөс аю, бұл түлкі мені сыйлап жүрем десе, мен оны жіберем депті. Құйрығы ауырған түлкі қынсылап, аюаға босатшы мені, сыйлап жүрейінші депті. Аю, енді түлкі мені сыйлап жүреді деп мақтаныпты. Тағы бірде аю қасқырды ұстап ап, аяғын ауыртады. Оны көрген екі аю, қасқыр бізге тиіскен жоқ қой депті. Сонда ақтөс аю, егер мені сыйласа, мен оны босатам депті гүр-гүр етіп. Қасқыр қырылдап, аюаға босатыңызшы, сыйлап жүрейін деп жалыныпты. Ал ақтөс аю екі серігіне, міне қасқыр да мені сыйлап жүреді деп қоқиғаланыпты. Сонда екі аю, сені қасқыр мен түлкі жек көреді. Бұдан былай сені ешқашан сыйламайды. Өйткені сен оларға күш көрсетіп жәбірледің депті. Жоқ, сыйлайды деп ақтөс аю мақтаныпты. Бір күні ақтөс аю өзі жалғыз келе жатса, баяғы өзі жәбірлеген бір топ қасқыр алдынан шығыпты. Сен бізге жазықсыз азап көрсеттің ғой, енді бәріміз жабылып сені талаймыз. Көп қасқырдан зәресі ұшқан ақтөс бір ағаштың басына өрмелеп шығып алып аман қалыпты. Қасқырлар біраз тұрып кетіп қалыпты. Сонан соң ақтөс аю тағы да келе жатса, алдынан өзі жәбірлеген түлкі шығыпты. Түлкі сызылып, аюаға неден қорқып келе атсың депті. Көп қасқырдан қашып келемін депті. Онда жылдан бері қарай жүр, жаңа мына жақтан қасқырлар көрініп еді дейді түлкі. Түлкі көрсеткен жаққа тұра қашқан аю күмп беріп батпаққа түсіп кетеді. Түлкі аюдың қасына келеді де сылқылдап күледі. Сен ана жолы маған жағсыз жәбір көрсетіп едің, сол үшін сазайыңды тартқызғым келді деп кетіп қалады. Батпаққа батқан аю өліп талып әрең шығады. Шаршап шалдығып үйіне келеді. Саған не болды дейді екі серігі. Мені қасқырлар талап тастайын деді. Ағаштың басына шығып құтылып едім, түлкі кездесіп қалды. Ол мені алдап батпаққа батып кетті дейді ақтөс аю мұңай. Сонда серіктері күшке сеніп, әлсіздерді күшпен сыйлатам деген ойын дұрыс емес екендігіне көзің жеткен шығар депті екі серігі. Міне балалар, ақтөс аю сияқты қателеспеңдер. Барлық балалар бір-бірлерімен дос болу керек. Сендер де бір-бірлеріңді сыйлап жүріңдер. Келесі кездескенше сау болыңдар.